Алаңға алғашқылардың бірі болып Самал және Айна базарларының командалары шықты. Қызық ойын көрсеткендер соншалық елді елтіп әкетті. Нәтижесінде Самал базарының құрамасы басым түсіп, айналықтарды ойыстыра жеңді. 4-5 жыл арасында болды айналысқанымызға. Біз енді жас кезімізде ойнаттық, қазір біраз жасқа қарап қалдық, бірақ әлі де интерес бар. Соған қызығатын балдар жинап, бір команда жинап алып келіп отқан жеріміз ғой. Біз Самал базарынан жиналдық, үшін сборный состав. Қазір Айна базармен ойнадық, 3-0 есебінде жеңдік. Қазір бірінші ойынымыз. Жастардың бос уақыттарын тиімді өткізуге арналған турнирге қаламыздағы жеке кәсіпкерлер қолдау көрсетті. Сатушыларды сергелденге салған сауда салауатты өмір салтын ұстануды ұмыттырып бара жатқаны сөз болды. Айтпақшы, бұл жолы ашық алаң құрған азаматтар да шақыртылған. Бұл кісілердің бос уақытын тиім пайдалану, салауатты өмір салтын сақтау мақсатында ұйымдастырған жайымыз бар. Бұл әр осы дүйсенбі сайын өткізеді деген алда жоспар қолып жатыр. Бүкіл сауда базардағы осындай жастар провокация тіркеуінде тұрған жастарды алып, Шымкент қаласында үлкен бір лига құрсақ деген негіз болып жатыр. Көптің қызығушылығын тудырған турнир әлі талай өтеді. Ұйымдастырушылардың айтуынша, алдағы уақытта тек футболмен шектелмей, спорттың басқа да түрлерінен сынға түсу қарастырылған. Гүлжамал Рүстемқызы, Нұркен Жалбиев, Қабылбек Мұратұлы, Нарньюс.